Мир аттракционов жауапкершілігі шектеулі серіктестігі әткеншектерін тексеруде. Бұл келушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін өте маңызды. Жалпы биыл онда 40 карусель жұмыс істемек. Ал солтүстік қазақстандықтар жаңа әткеншектер мен ескілерін 1 мамырдан бастап сынай алады. Облыс орталығындағы мәдениет және демалыс саябағы 36 гектар аумақты алып жатыр. Оның 3,6-сы Мир аттракционов жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі. Бүгінде мұнда жұмыс істеп тұрған 40 аткеншек бар. Оның үстіне биыл 2 жаңа карусель орнатылыпты. У нас в этом году осы жылы 40 карусель жұмыс істейтін болады. Тағы қосалқы 10 аткеншек бар. Егер қала басшылығы жеңіс саябағына орнатуды ұсынса, біз келісімімізді береміз. Биыл слайдкар деген жаңа карусель жұмыс істейтін болады. Дәл қазір серіктестіктегілер барлық әткеншектерге орташа салмағы 40-45 келі болатын қаптарды салып сынақтан өткізуде. Өйткені мұнда келушілердің денсаулығы мен қауіпсіздігі бірінші орында. Қандай да бір олқылық шығып жатса, оны дер кезінде жөндейміз дейді Мир аттракционов жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас механигі Игорь Титов. Человек покупает билет. Әткеншек тебем деп билет алып адамдар бізге келеді. Олардың қауіпсіздігі біздің басты назарымызда. Сол себепті де барлық карусельдер олқылықсыз жұмыс істеп тұрғанына көзімізді жеткізуіміз керек. Аптасына 6 сағат барлық әткеншектерге қаптар салып байқаймыз. Жалпы солтүстік қазақстандықтар жаңа әткеншектер мен ескілерін 1 мамырдан бастап сынай алады. Риат Шони, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.